Түрлі дертке дауа болған ем тәсілі инемен емдеу. Бұл дәстүрлі медицинаға жатпайды. Десе де қазір үлкен сұранысқа ие. Инемен емдеу бұл ағзаның ішкі потенциалын ояту дедік қой. Сол сияқты кез келген ауруға оны қолдануға болады. Өйткені биобелсенді нүктелер арқылы біз эндокрин жүйесіне әсер етеміз, жүйке-жүйеге әсер етеміз, қан айналымына. Сондықтан ең тез өз нәтижесін беретін аурулар бұл қан қысымы, ауырған жерді басады, мысалы буын аурулары, бастың ауруы, гормоналды жүйені қалпына келтіреді, әйел аурулары, ер азаматтың ауруларына сай. Асқазан жүйесін реттеу, әсіресе реабилитацияда біз кеңінен қолданамыз оңалту саласында. Сондықтан енді қолдану аясы өте кең. Мен қатты ауырып келдім, даже жүре алмайтын жағдайда болдым. Келіп, мен үшінші, төртінші инені қабылдап жатырмын. Бірінші, менің көңіл күйім өзгере бастады. Ішкі құрылыстарым, дене құрылысы барлығы. Инемен емдеу? Адам денесінің биологиялық белсенді нүктелеріне салынған ине арқылы дерттің дауасын табу тәсілі. Адам терісінің астында біз білмейтін 600-ден астам нүкте бар. Көбірек бізге нерв жүйесінің, жалпы жүйке жүйенің көңілсіздікке байланысты келеді, күйзеліске орай, депрессия дейміз ғой, жалпы шаршау. Эндокрин жүйесінің бұзылуына әйелдер көп келеді, жас аралығы 35-45 жасының арасында. Қазіргі таңда ине терапиясын кәсіпке айналдырып, ақша табуды көздеген адам жеткілікті. Сондықтан инемен емделудегі басты ескеретін дүние білікті маманды таңдау. Білімі мен тәжірибесі жеткіліксіз дәрігерден ем алудан аулақ болу керек. Біріншіден бұл ең қауіпсіз методикалардың бірі, сырттан ешқандай инфузиондық дәрілер қолданбай, қауіпсіз. Егер әрине маман, дәрігер өзінің шеберлігімен өзінің білімі жоғары болу керек, тәжірибесі жақсы болу керек, және өзінің дипломы болу керек. Сол жағдайда әрине осы методиканы қолдана отырып, өзінің интегративті дәрігер өте жақсы көмек көрсете алады. Емдеудің бұл түрі жүйке жүйесінің қызметін ретке келтіріп, ағзаның инфекция мен вирустар төзімділігін жоғарылатады. Сонымен қатар, буындар мен қан айналым, зат алмасу процесін жақсартады.